Біздің Урбана-Шампейн қаласындағы алғашқы күніміз осылай басталды. Таңертең тұрып, үйімізде азық-түлік жоқ, бір кофейняға барып, тамақтанып, азық-түлік жасап қайттық. Кішкене Урбана-Шампейн қаласы туралы айтатын болсам, Урбана-Шампейн — Иллинойс штатындағы егіз қала. University of Illinois at Urbana-Champaign орналасқан жер. Экономикасы мен мәдениеті негізінен Иллинойс университетімен байланысты. Бұл университет АҚШ-тағы ең ірі зерттеу университеттерінің бірі. Басым бағыттары: инженерлік бағыт, компьютерлік ғылымдар, бизнес және ауыл шаруашылық салалары бойынша беделді. Қалада студенттік өмір белсенді, халықаралық студенттер де көп. Бүкіл жағдай студенттерге жасалған. Осы қала туралы, осы қаладағы өміріміз туралы, қандай іс-шараларға қатысып жатырмыз, қатыстық, қатысайын деп жатырмыз, барлығын осы видеоблогта жүргізетін боламыз. Бізбен бірге болыңыздар, тамашалаңыздар. Біз Ахмет екеуміз шашки ойнап жатырмыз, иә. Ахмет, диваның күшті сенің, иә, креслоң. Софико мультик қарап жатыр, екеуміз ұйықтап жатыр. Давай, Ахмет, продолжаем. Давай, мам, котлеты мазы. Біз университет орналасқан Грин Стрит, Грин көшесінде тұрамыз. Балаларға өте ұнады. Осылай үйренісуді бастап кеттік. Бірақ азық-түлік бағасы өте қымбат екен. Біз мынандай кофе сатып алдық, iced кофе, сүт. Екеуі қарындары ашып, какао ішіп жатыр. Қоймай жатыр ма бірдеңе? Мамка, оставь маму. Біздің нет киімдеріміз айналып жатыр мына жақта. Біреуі кептіріп жатыр, біреуі жуып жатыр. Три, три, три. Балалар кез келген затты жей бермейді, сондықтан да әзірге қай зат қай жерде сатылады, зерттеу үстіндеміз. Ең бастысы, біздің балаларға ұнап жатыр.